Мәсімов түрмеде отырған жоқ. Балгер мен суицай ғылымының шебері саясаткерлер туралы айтып берді. Нұрсұлтан Назарбаев, Әлихан Смайылов, Мәулен Әшімбаев және айтыскер ақын Ринат Зайытов жайлы. Көріп кел, әрі балгер Ажар апа қаңтар оқиғасынан кейін мемлекетке сатқындық жасады деген айыппен ұсталған ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы басшысы Кәрім Мәсімовке қатысты осындай болжам айтты. Бұл кісінің түрмеде отырғанын немесе отырмағанын білмеймін, бірақ шығып кеткен сияқты. Бұл басқа жерде отыр. Жан-жағы қоршаулы, ешкіммен хабарласпайды. Тек өз адамдар хабарласып тұрады. Жан-жаққа шықпайды. Сыртында қоршау бар, адамдар бар. Бірақ қазіргі адамның түрмеде отырғаны сияқты емес. Бәрі қолында ғой енді. Бір Құдай өзі реттеп берсін. Бұлардың қаңтар оқиғасына қатысы бар. Назарбаевты құртып, мына кісі өзі билікте қалғысы келді. Ұлты басқа болса да, басшының қасында жүреді ғой. Бәрін біледі дейді балгер. Суицай ғылымының шебері Құрманғазы Рахметов болса, Мәсімовтің туған жылына қарап, яғни 15.06.1965 нағыз кайфушаның өзі деп атады. Тек қана өз жағдайын ойлайтын адам. Бұл жігітті Құдай ерекше жаратқан. Даналығы бүкіл дүниесінде бар адам. Оқығанды жек көреді. Бұған көп ұйықтау керек. Ұйықтап көңілді жүрсе болды. Ұйқысы қанбаса сөнбейді. Өте кекшіл адам. Негізі өте жақсы жігіт. Бірақ заңды белшесіне басып, таптап өте салатын жігіт. Конституцияны Назарбаев талай рет бұзып тастады ғой. Бұл да солай сияқты. Назарбаев та солай. Адам баласының туған күні, айы, жылы бұл құпия білді. Бұрынғы заманда патшалар есімі, туған жыл жайлы деректі басқалар білмесін деген ниетпен көміп тастайтын болған. Суицай ғылымының кереметі сонда. Маған туған күніңді айттың ба, әрі қарай шәк келдірме. Мен айтып бере салам дейді суицай ғылымының шебері Құрманғазы Рахметов. Балгер апа сөз соңында Түркиядағы жер сілкінісі туралы сұраққа былай деп жауап берді. Бұл табиғи апат Алладан келді. Олардың ниеттері дұрыс болмай кетті. Мысалы, байлыққа көп кетіп қалды. Ниет дұрыс емес. Ниеттерін дұрыстап, өмірден өткен ата-бабаларының рухына Құранын, намазын оқып, ниеттерін, тілдерін калимаға келтірсе, Алла тағала мұндай апатты бермейді. Сондай-ақ, ол осындай жағдай Қазақстанда болуы мүмкін бе деген сұраққа былай жауап берді. Биыл қоян жылы. Бұл жақсы жыл. Алла қаласа биылғы жылы басшыларымыз, қасиетті адамдарымыз, халқымыздың ниеті дұрыс болса, бәрі дұрыс болады. Ал егер одан әрі пейілі кете берсе, қазір адамдардың ниеттері бұзылып кетті ғой дейді көріп кел апа. Құрметті достар, айтылған деректерге қатысты қандай пікір алып қосасыздар? Балгер апа сөз соңында Түркиядағы жер сілкінісі туралы сұраққа былай деп жауап берді. Бұл табиғи апат Алладан келді. Олардың ниеттері дұрыс болмай кетті. Мысалы, байлыққа көп кетіп қалды. Ниет дұрыс емес. Ниеттерін дұрыстап, өмірден өткен ата-бабаларының рухына Құранын, намазын оқып, ниеттерін, тілдерін калимаға келтірсе, Алла тағала мұндай апатты бермейді. Сондай-ақ, ол осындай жағдай Қазақстанда болуы мүмкін бе деген сұраққа былай жауап берді. Биыл қоян жылы. Бұл жақсы жыл. Алла қаласа биылғы жылы басшыларымыз, қасиетті адамдарымыз, халқымыздың ниеті дұрыс болса, бәрі дұрыс болады. Ал егер одан әрі пейілі кете берсе, қазір адамдардың ниеттері бұзылып кетті ғой дейді көріп кел апа. Құрметті достар, айтылған деректерге қатысты қандай пікір алып қосасыздар? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.